Қанша цемент қостыңдар? 3-1 қостық, аға. 3-1? Естуім дұрыс па? Жарылып кетеді ғой мына ертең. Қой, сұрамайсыңдар ма адамнан? Ау, құргет, тура мынандай тас кесіп алып кел. Мынаны жіппен тартқансыңдар ма? Иә. Қисық шығады мынау. Неге? Жилкамен тарту керек еді, қисық шығады. Сұрамайсыңдар ма? Мына арасына тас салып, тас салып жіберіңдер. Салып жатырық қой енді, аға. Көп көп салып жатсыңдар ма? Иә, көп көп салып жатырық енді. Болды, соны айтайын дегенмін ғой. Е, мынаның бәрі қисайып кеткен ғой. Маратқа істеткізбейсіңдер ма? Марат істеді, аға. Қойшы. Иә. Ішке істеді ма? Жоқ. Жынды ма? Маратқа не болған шеш? Мына бетонды үйге жақын алып қойғансыңдар. Ертең мынау отқаннан кейін былай қарай қисаяды да, үйге тіреліп қалады. Қойшы. Сұрамайсыңдар ма? Тартсайшы, қаттырақ тартсай. Не, былайына. Аға, болмаса көмектесіп жіберсеңізші өзіңіз. Е, мен қолым шықпаған ғой, баяғыда емеспін. Бауырым, екі, екі, екі досым күрсінбе бекер жалған. Тауыққа жем беріңдер, ананы істеп. Ана, пап, мен келдім. Е, бала? Ей, шынында айтпай келіп аласың. Е, бала? Е, қалай? Е, балам. Е, жаным менің, уақыттан кір үйге, сен шайыңды ішіп ал жаңа. Шайыңды жақсылап бер. I don't know what you heard about me. Ей, жаным, жаным, балам, балам. Жетпей бар, ана қораға барып, бұзып, бітіріп тастайық бәрін реттеп. Е, папа, бір екі күн қонақ болмаймын ба? Өйткені сол қаяқтың қонағы? Сен келеді деп күтіп жүрмін. Бар, ана тачкілерді ертерек алып кел. Әкелдім. Е, осылар ғой. Қанша күн боласың сен үйде? 10 күн ғой, каникул, папа. 10 күн боласың ба? Е, дұрыс болды, как раз мына сарайды бітіріп, үйдің крышасын ашып жауып, воротаны реттеп алатын болдым мен сен келеді деп. Жақсы болды ма, сен бір екі ақ күнге келе ма? Үйге қайтам, сағындым мен. Нәзік бас. Е, ол мен кеспейді ғой, ұрады ғой. Басымен ұрады. Арғы жағымен ұрады. Мынаның суын ағызатын жер қайда? Е, же, мә, алма же. Фу, құрттап кеткен ғой анау. Е, құрттаған тәтті болды қайта. Не қылды? Ағаш кіріп кетті қолыма. Немене? Ағаш кіріп кетті қолыма. Ой, ешнәрсе қылмайды ол. Өліп қалмайын ба енді? Ой, өлмейсің. Баса. Ей, мынау талып бара жатыр. Скорый шақыр. Тамақ же, азамат. Тарелкаға салып бермейсіздер ма? Ой, мамочки. Кет, жынды ит. Е, жиен, сен осы қызың бар ма? Қызым бар. Е, кетші, сен өзің қыз сияқтысың ғой. Кетші бар, апшуымыз бар, еркекпіз ғой. Тікенді алдым, тікен. Е, родной, е, апшуымыз бар, еркекпіз. Родной, отвечаю, е, апшуымыз бар, еркекпіз. Келіндерге таң қаламын ғой. Қонақты күту үшін айнадай қылып үйді тазалап, жуып, күшті қылады да, дастархан жайнатып қонақ күтеді. Сосын қонақтар кеткеннен кейін қайтадан үйді бәрін жинап шығады. В общем, қонақ күту үшін үйді жинайды, қонақ күтіп болғаннан кейін қайтадан үй жинайды ғой. Менің әйелімнің, короче, бір жаман әдеті бар. Мен бір киім әкеліп беремін ғой, жуып берші деп. Сөйтсем, келесі жолы жуамыз, бұл жолы емес дейді. Өтірік айтпаңыз, ол сізде жаман әдет бар. Мен не? Кір киім бар ма, әкеліңіз, жуып берейін десем, жоқ, жоқ дейсіз да, жуып қойғаннан кейін міне деп кір киім әкеліп беріп тұрасыз. Енді сол жерде жуа салса болады ғой. Сол кезде бере салса болады ғой. Танчо, честно жауап берші, қонаққа барған күшті ма или қонақ күткен күшті ма? Екеуі де күшті. Екеуі де не үшін күшті? Қонаққа барсаң, подарка аласың. А үйге қонақ шақырсаң, батасын аласың. Е, честно жауап бер. Честно ма? Иә. Конечно, барған күшті ғой, неше түрлі тамақтар жейсің. Сенің еріншек роднойың. Родной, мен қарызымды қайтаршы. Ә, родной, кейінірек берейінші, банкоматқа барып, шешіп саған алып келіп беру бә, проблема ғой. Кейін бір барғанда алып келіп бере Айлығың саламын. түсті ме өзі? Иә да, түсті ғой. Родной, мынаның бәрін шешіп, еще тасып беру керек қой үйлеріне. Иә да, бүгін. Ертең істей салайықшы, родной. Жоқ, е, тез істеп шығайық та. Ой, қойшы. Бол, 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 тез сал. Сал, сала бер осыларды. Мә, родной, бір стройщиктерді ма жалдайсақ болмай ма? Көтер, сал тез. Е, родной, жүр, ана ағаш жарып таста, отын қылып жарып тастаймыз. Жүр. Отын жарып тастайық. Иә. Братан, дайын рейка ма, ағаш па, отын ба сатып алсың. Ұрбаңдар ғой, істеші. Ә, брат, ішім жаман ауырып тұр да, брат, туалетке баруға жаман ерініп тұрмын бар ғой. Отырсайшы. Е, малсың ба? Жұрт айта береді анау мынау қарасын. Сенің бірінші атаман класстасың. Нұрдәулет, кітабың қайда? Аға, мен кітап алған жоқпын. Дәптерін ше? Дәптер де алған жоқпын. Не алдың өзі? Кеше Асқар таразынан алып қойдым. Қайда жүрсің? Аға, ұйықтап қалыппын мен. Е, бесінші сабаққа келгенше үйде жата бермейсің ба? Сабағы, ей, Нұрдәулет, тұрсай. Не ұйқы? Сен мен не істедің? Ой, ағай, түнімен не істемедім десеңізші. Арай шашып тұршы. Ей, Асқар, саған не жоқ? Не үшін жадаман болдыңыз? Нұрдәулет, отшы. Көп болған сатып қаласың да. Нұрдәулет. Ағай, үшінші сабақтан кейін қашып кетемін. Қашып кеткенде сұрансай хотя бы. Ағай, сұрансам жібересіз ба сіз? Жоқ. Айттым, қашып кетемін енді. Сенің жынды класстастарың шығыста. Мұғаліммен бүгін дейтін Асқар аяғына чақай киіп келді ғой. Чақай алыңыз сапы. Бәшкелерін көріңіз сапы. Мә, ырчке бірдеңеге жақсы екен. Ей, матүскінен келген жақсысың. Мә, мен де бүгін картоз алдым. Қайдан алайын? Батыста. Оқи қояйын деп едік қой сонда. Қасқа бор жоқ па не? Бор жоқ дейді. Обязательно бор жоқ дейді. Бор, мынаны бор ала қойсаңдаршы, роднойларым. Ала қойсайшы, мынаны бәріне бор ала қойсайшы. Әне, қойсайшы бұл. Қойсайшы. Солтүстікте. Здравствуйте. Здрасте, Светлана Сергеевна Алексеевна Пушкеевна. Кто пьет? Мы не пьем это вообще. Вообще не пьем, мы поем. Баралмадым Касыма, барал. Көптен күткен оңтүстікте. Апа, қоңырауды естімей қалып дауысым. Правда, қоңырауды есту үшін мектепке келу керек қой. Бәсе, үйде жатсам естілмейді. Диплом алдым ғой. Құтты болсын, қайдан алдың? Орыстардан алдым. Талшынай сатып алдым. Назар аудармаймын. Қалтам тесік, бірақ мен байым, байым, байым. Езу тек күлкі, бірақ ішімде уайым, уайым. Өзімді қоярға жер таппаймын.